Бәріне сәлем, құрметті достар. Бүгінгі видеода тіс туралы айтатын боламын. Тіс ауырған кезде 100% көмектесетін әдістерді айтатын боламын. Түнде тісіңіз мазалап, ұйықтатпай жатса, қатты ауырып, басылмай жатса, дәріге басылмайды кейде тістер деген. Және де обезболивающийдің уақыты 2 сағат кейін қайтадан ауырады. Солай мазастанып, тісіңіз ауырып жүрсе, осы видео сіз үшін 100% көмектесетін әдістер. Достар, каналыма тіркеліп, лайк басып және кері байланыс беріп отырыңыздар. Және де қоңыраушаны басып қойыңыздар. Менің әр шыққан видеомды бірінші болып көретін боласыздар. Достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Ол біздің канал үшін өте маңызды. Кәдімгі қарапайым суды аласыз да холодильникке қатырып қоясыз. Сосын мұзды алып, тісіңізге басасыз, немесе аузыңызға сорасыз, сорып ұстап тұрасыз 2-3 минут. Немесе егер тісіңіз сезімтал болса, онда мұзды марльмен орап, тістің сыртына басасыз. Тіс ауырғанды басатын әдістердің бірі үй жағдайында. Ол үшін перек саласыз үйіңіздегі. Сосын су аласыз 100 мл. Су, міне су өзім дайындап қойдым. Соны мен сізге қандай мөлшер екенін шамамен көрсету үшін мына стакан дайындап қойдым. Сол стаканға құйып міне. Осындай мөлшерде аласыз міне. Стаканның яғни жартысына жетпейді. Сосын осыған бір қасық перекис құясыз. Осыны араластырасыз. Осымен ауыз қуысын шаясыз. Тек қана бер жағынан шаясыз, жұтпайсыз. Тісіңізді шаясыз. Тек қана ауыз қуысыңызды ары қарай жұтпайсыз. Бірнеше рет қайталауыңызға болады, тісіңіз басылғанша. Үй жағдайында қатты ауырып тұрған тісті басу үшін бірінші бізге керек сода, сосын йод, 2-3 капля арнайы дайындап қойдым. Шприцпен алған ыңғайлы. Сосын бір қасық тұз. Стаканға бір қасық сода саламыз. Бір қасық сода. Осын саламыз. Осыған ысыз су қайнатып қойдым. Пш деген дауыс шығу керек осындай. Міне осындай дауыс шығу керек. Осылай дауыс шығу үшін қайнаған су құясыз арнайы. Қайнаған су құйып, содан кейін осыған бір қасық тұз саласыз. Жақсылап араластырып аласыз. Содан кейін 1-2 капля йод саласыз. Мен мына өзім дайындап қойдым. 3 капля, 4 капля салуыңызға болады арнайы. Йод салдым. Осымен аузыңызды шаясыз. Керемет нәтиже, ол 5 минуттан кейін басылады. Жылғаннан кейін шаясыз. Мына ыстық қой қазір. Қатты суып қалмау керек. Қаттысы болмау керек. Жылы күйінде шаясыз. Бір лайфхак бар, яғни жаңылар жасап үлгере алмай қатты ауырып дызылдап тұрса, ол кезде мына мақтан аласыз. Мақтан алып, йод бар ғой, йодтан соң осылай мақтаға салып аласыз. Ауырып тұрған тісіңізге осы мақтан басасыз.